Елге оралайық. Атырау облысында көк жөтел жұқтырғандардың саны 23 есе көбейген. Санитар мамандар жыл басталғалы 46 тұрғынның бактериялы инфекцияға шалдыққанын айтады. Қазір өңірде эпидемиологиялық ахуал тұрақсыз. Бұған коронавирус пандемиясынан кейін көк жөтелге қарсы вакцинацияның төмендегені себеп болған. Ауру жұқтырғандардың 98%-ы 14 жасқа дейінгі балалар. Олардың 92%-ы көк жөтелге қарсы профилактикалық екпе алмаған дейді мамандар. Індеттің ілмегіне ілінгендер Құрманғазы мен Махамбет аудандарынан анықталған.